Ресей әуе компаниясына тиесілі ұшақ Ақтөбе әуежайына шұғыл қонды. Санкт-Петербордан Самарқанға бет алған Боинг 747 бірнеше сағат өңірде аялдады. Себеп, жолаушылардың бірі қатты ауырып, соқыр ішегі жарылып кеткен. Өзбекстан азаматына Ақтөбе облыстық жедел жәрдем ауруханасында ота жасалды. Аздан соң дәл осы ұшақтың тағы бір жолаушысы ауырады. Дәрігерлер жеткенше 51 жастағы ер адам жүрек талмасынан қайтыс болған. Ол да Өзбекстан азаматы. Оның денесі қалалық мәйітханаға жеткізілді. Ал соқыр ішегіне ота жасалған 22 жастағы Одыл Әлиевтің жағдайы қазір бір қалыпта. Науқас журналистермен тілдесуден бас тартты. Бір аптадан соң ауруханадан шығарылып еліне қайтады. Ауру басталғаннан кейін 3 тәуліктен келіп түсті. Ауру асқынған, жедел деструктивті аппендицит болды. Операция жасалып, қазіргі жағдайы қалыпты. Операция үстінде қиындықтар болған жоқ.